Шегіртке мен Дәуіт. Жер бетінде жәндік атаулыда Дәуіт пен шегіртке бір-біріне өлердей өш болыпты. Маңғаз, паң Дәуіт әдемі ағаш арасын мекен етіп, шегіртке соны көре алмай, қызғанышпен өмір кешіпті. Ара-тұра қызғаныш жанына маза бермеген шегірткелер Дәуіттің мекеніне шабуыл жасап, ойран ботқасын шығарып тұрыпты. Табиғат ананы қанша бүлдірсе де, шегірткелер Дәуіттің мекенін құрта алмапты. Сырбаз Дәуіттер қасық қандары қалғанша күресіп, отанын шегірткеге алдырмапты. Бір күні шегірткелердің бірі жап-жасыл түсті Дәуітке ұқсас бала туады. Алғашында бала шегірткенің жасыл түсіне жеркене, жек көре қараған ата шегіртке оны өзінің арам пиғылынан пайдалануды ойлайды. Ол шегірткенің анасын шақырып алып, «Мынау біздің ата жауымыз Дәуітке ұқсас баланы шегірткелер әулеті үшін маған бересің. Ары қарайғы тәрбиесі менің мойнымда. Баланың тағдырын сұрап, алдымды кес-кестесең, өміріңмен қош айтысасың», дейді. Жаны тәтті ана баласын беріп, артына қарамай кетеді. Содан бері жасыл шегірткенің тағдырын ешкім білмейді, жұмбақ күйі қалады. Құм түсті шегіртке күз түсе, жасыл түсті шегірткені Дәуіттер мекеніне апарып тастайды. Кетерінде, «Затың шегіртке болса, Дәуіттерден ата кегімді алып бер», деп құлағына сыбырлап кетеді. Атасының сөзін түсінбесе де, сөзі құлағында қалған жасыл шегіртке Дәуіттер отанына аяқ басады. Түсінің жасылдығы ма, әлде әртүрлі жәндіктермен аралас, қоралас тату тұрғандығы ма, бұл шегірткені Дәуіттер көзге түрткі қылмайды. Дәуіттің балаларымен бірге ойнап, сіңісіп кетеді. Бірақ өзгелерден ірі, жебір, ашкөз, ашқарақ болып өседі. Айналада жапырақтан дым қоймайтын обырлығына қарап өзгелер, «Мынау бір тақжал ғой» деп әзілдесе, енді бірі, «Нағыз жігіт осында қайсар болады» деп оны арқадан қағады. Сөйтіп арада біраз уақыт өтіп, жасыл шегіртке ер жетеді. Жалғыз кетіп, жер-жерді аралап, жүрген жерінен қайта шөп шықпастай жайпап жүреді. Сөйтіп жүріп бір күні ыз-ыз еткен сонаның торына түсіп қалады. Мұны Дәуіт екен деп қоршап алған соналар, «Дәуіттің бір ерке ханзадасын қолға түсірдік» деп мәз болады. Сона сояудай инесін бір сұққаннан аман қалмасын сезген жанайар шегіртке, «Сонеке, қалауыңдал, тек шыбын жанымды аясаң болды» деп мүләйімсейді. Сонда да болса жынын қағып алып, алдында шарасыз күйде жүру үшін сойдақ сона аямай бір сойып түседі. Шегіртке шарылдап қалады. Сонада аңқау екен. Ол Дәуіттің еш уақытта жауының алдында шарылдап, әлсіздігін білдірмейтін мәрт екенін білмейтін еді. Шегірткенің ақшы шарлы жанын рахаттандырып, өзінше қанағат алады. Шегірткенің ес жиғанын көрген сона бірден кесіп, «Дәуіттер әулетін сен басқарасың» дейді. «Қалай?» деп бұл шошып кетеді. Жүн-жүн қолын көтерген сона сөзін аяғына дейін тыңда деген белгі береді. Әдемі алқапты мекен етіп, бізге өгіз қараның, жылқы мен қойдың қанын соруға кедергі келтіріп отырған Дәуіттерге шабуыл жасаймыз. Сонда сен бізбен қасық қаның қалғанша шайқасасың. Саған соналардан ешкім тиіспейді. Жеке батыр болып дара шығасың. Сона шабуылынан еш жия алмай есеңгіреп қалған халыққа өзің басшы болып сайланып аласың, дейді. Дәуіттерге басшы болуға жүрегі дауаламаса да, сонаға қарсы шыға алмай, басын изеп келісе береді. Ақыры соналар салған сойқан болады. Аяқ асты бейбіт, бейқам отырған Дәуіттер мекенінің құмы аспанға шығады. Ойлағандай, шегіртке осы маңдағы ең биік жапырақ таққа отырады. Сонаға оңбай таланған шегіртке оның алдында жуан аяқтары дірілдеп тұрады. Сойдан сона бұл маңның шегірткеден бұрынғы басшысындай болып алады. Дәуіттердің басшысы деген жүрексіз шегірткеге тек атақ қана. Билік сонада. Ол соналар алдында жайылған жастық, иілген итаяқ болады. Баяғы Дәуіттер мекеннен құт береке кетеді. Дәуіттер қасқайып тұрар тұқымын соналар жалғыз жарым жабылып ұстап, ұлтарақ қып жібереді. Бұл маңнан алатын еркін алады. Сонадан дым қалмаған соң шегіртке ашқа бастайды. Қара құмның шаңын аспанға шығарып қазуды үйренеді. Нулы, сулы жер шегірткені өлтірсін бе? Қара шаң аспанға көтерілген құм барын астына жасырып жатыр екен. Асты толған ірі тамыр, майда тамыр, тәтті тамыр, енді соны сорып, суырып қазып жеп, шегіртке бар шөптің тамырына балта шаба бастайды.
Бірер жыл сабыр сақтасақ, жапырағынан айырылған шөптің тамыры мықты қайта өсіп шығады. Тамырын сақтап қалайық деген Дәуіттің сөзін құлаққа аспайды. Құлқына тамақ тілеп, тамырдан тамыр қоймайды. Дәуіттің жағдайын сырттай бақылап, көтенітір қырғасып отырған Тарақан пайдала бастайды. Жердің бетіне шығып, солып, шіріп жатқан ағаш тамырын сүйсіне жеп, шегірткеге тойып жетіп, арқалап келген бір уыс кепкен шөбін алдына тастап: аңсағаның мына шөп болса, оны аузы мұрнынан шығарамыз. Мынау шіріген тамыр самырыңды тазалап, отаныңды жинап берейік. Біздің достығымызды қабыл ал, дейді. Ашкөз шегірткеге құрғақ, бар нәрі сорып алынған қаудырлаған шөп тәтті көрінеді. Қарпып асап, сөйлеуге мұршасы болмай: «Я, ал, бәрін ал!» деп қақалып шашалып қалады. Мырс-мырс күлген Тарақан: «Мынау өзі Дәуітке жат ашқарақтық қой», дейді. Тарақанның тілін түсінбеген шегіртке не болса да «Я» дей берейін деп, нәм басын одан әрмен изей береді. Бар ойына бір уыс кепкен жапырақ арқылы оңай жеткен Тарақан бар оттарын ертіп бір-ақ күнде жетеді. Айнала қаптаған қара Тарақан. Біресе шегіртке талап, біресе сона шағып, саны азайып кеткен Дәуіттің олармен айқасар күші де қалмайды. Тарақандар жердің түсін көрсетпейтіндей қаптап алады. Мына сұмдық көрініске қаны қайнап, жасыл шегірткеге асығыс жеткен Дәуіт оны қурап кеткен бұтаққа қонып алып, кепкен жапырақты қарпи асап отырған үстіне жолықтырады. Дәуіттің сөзін тыңдауға шамасы жоқ шегіртке ыңырси аяқтарын сілкіп-сілкіп кепкен шөпті құмағайлана жұтып жатыр еді. Оған асықпай, анықтай қараған Дәуіт шошып кетеді. Ол Дәуіт деп Құдайдай сеніп келгендердің ашкөз шегіртке екенін сонда бір-ақ қана байқайды. Сояудай шегіртке аяқ, қазандай шегіртке бас, дәу шегіртке қарын, қанатын айтсайшы, қалың, жуан шегіртке қанат. Дәуіт бетін басып тұра қашады. Қашып бара жатып сүрініп жығылады. Айнала қап-қара Тарақан. Ал шегіртке Дәуіттер отанын баяғы атасы құлағына сыбырлап кеткен сөзден кейін емес, тексіздігінен, ашқарақтығынан осы жағдайға жеткізген еді. Себебі ол өзінің я шегіртке, я Дәуіт екенін әлі аңғарған жоқ. Ол туралы ойланып та көрген емес. Бар уайымы тек қарынның қамы еді.